Алматы тұрғындары толасы жауған жаңбырдың салдарымен әлі де күресуде. Ресми мәліметтерге сүйенсек, жауын суы 23 тұрғын үй мен 69 ауланы басып қалған. Қазір жауыннан келген шығын көлемі есептеліп, судың одан әрі таралмау үшін топырақ толтырылған қаптар қойылды. Әйтсе де Алматыдағы жауын шашынның алдағы күндері тоқтайтындыры жоқ. Қазгидрометтің мәліметі бойынша жаңбыр кемінде әлі 3 күн жауады.